Республика бойынша бастау алған таза қала және 90 мың жаңа ағаш акциясы облыс аумағында жалғасын тапты. Қармақшы ауданының мемлекеттік қызметшілері кент саябағына 120 түп көшет отырғызып, туған өлкені көгалдандыруға өз үлестерін қосты. Жосол кентіндегі қобыз ескерткіші орналасқан саябақ алдағы уақытта жасыл желекке айналмақ. Осы мақсатта аудан әкімі Сұлтан Мақаш бастаған топ 120 тал егіп, республикалық акцияда өз белсенділіктерін танытты. Айналғаны көгалдандыру арқылы экологиялық жағдайдың жақсаруына аудан көркін ажарландыра түсуге үлесімізді қосты, дейді қармақшылықтар. Шараға аудан орталығындағы мемлекеттік мекеме қызметкерлерімен қатар өңір белсенділері де атсалысты. Игі бастама ауылдық округтерде жалғасын табады. Биыл мемлекеттік қызмет істері органдарының құрылғанына 20 жыл толуына орай Қармақшы ауданының орталығында Жосалы кентінде мемлекеттік қызметшілердің қатысуымен тал егу акциясы жүргізіліп жатыр. Атадан мал қалғанша тал қалсын дегендей осы акциямыз жас ұрпаққа өнеге болатынына сенімдіміз.